Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, ТДК қыркүйектегі арнасының эфирінде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы бағдарлама тізгінінде мен Жандос Хамза. Осы аптаның бедерінде елде және еліміздің батыс өңірлерінде болған басты жаңалықтар төмендегідей. Алдағы жаңа оқу жылының басталуына бар болғаны 20 күн уақыт қалды. Ал бірқатар аймақтар айға жетпейтін уақыт қалса да әлі күнге жайбарақат жүр. Батыс Қазақстан облысына қарасты Қос ауданда қуаңшылыққа байланысты төтенше жағдай жарияланды. Ендігі амал қандай? 12 тамыз халықаралық жастар күні. Жастар күні мерекесінің қарсаңында Батыс Қазақстан облысында 40 жасқа пәтер кілті табысталды. Осы және бұдан да басқа маңызды ақпараттармен алдағы жарты сағатта таныстыратын болмақпыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Алдағы жаңа оқу жылының басталуына бар болғаны 20 күн ғана уақыт қалды. Ал еліміздің бірқатар аймақтары айға жетпейтін уақыт қалса да әлі күнге жайбарақат жүр. Үкімет басшысы Олжас Бектенов білім күні күрделісі бар, ағымдағысы бар. Егер өңірлердегі жөндеудегі мектептердің құрылысы толық тәмамдалмаса, оқу министріне мәселені майшаммен қарайтынын айтты. Бетіне батырып айтса да, әсте былқ етпейтін министр Бисенбаев Бектеновтің алдында жасаған жарты күндік баяндамасында жаңа оқу жылының даярлығына аянып жатпағандарын жеткізді. Оқу министрінің оқыған есебін тізбелеп, тізім деп шығу бізге бір бағдарламада мүмкін емес. Бірақ та болса, көлемді баяндамадан көңілімізді сүйіндірген мәселелердің кейбіріне ата-аналар мен оқушылардан сүйінші сұрайық. Елдегі 222 мектептің күрделі жөндеу жұмыстары бітіп, бұйырса білім күні балалар кірмек. Және бұйыл 1 миллион 700 мың балаға мектептен тегін тамақ берілмек. Білім ордаларын оқулықтармен қамту деңгейі де 90%-ға жеткен. Естіген құлағымыздың құрышын қандырып, аузымыздың суын ағызған министрдің ақиқатпен аңызда есебінен бектеніп бәрібір кілтипан тауып, орта жолдан кейдіге кетті. Министр Бектеновті мазалаған мәселе сабақтың басталуына 20 күн қалса да жаңа оқу жылына солтүстіктегілердің сылбыр, қарағандылықтардың қалыңқы, ұлытаулықтардың оқыпсыз жүргендері. Әбден оқу жылы таянғанда білім ошақтарының 30%-ын ғана жөндеп қойып, жайбарақат отырған облыстардың ісіне министр ренжімегенде не істесін. Және осы жиында биылғы салтанатты жиын күнтізбеде жексенбіге келгендіктен күн ауысуы мүмкін деген сыбысқа да әріптестеріміз министрдің өзінен жауап алды. Сонымен Ғани Бейсенбаев басшылық жасайтын министрліктің алдағы жаңа оқу жылына дайындығы қандай? Ол туралы арна тілшісі Аружан Ғайнолла баяндайды. Бірге көрейік. Үкімет отырысындағы басты мәселе – мектептерді жаңа оқу жылына дайындау. Шенеуніктер бұл тақырыпты үнемі баяндама жасаса да, Бектенов назар аударған проблемалық мәселелер қатарында Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстары мен Ұлытау облыстарына қатысты 18 мектептің жоспарланған жөндеу жұмыстарының тек 30% орындалу мәселесі де бар. Бірқатар өңірлерде кейбір оқу орындарының дайындығы алаңдаушылық туғызады. Атап айтқанда, жаңа оқу жылына дейін үлгермей қалу қаупі жоғары білім ошақтарын жетеуі Ақтөбе облысында орналасқан. Құрылыс жұмыстары негізсіз созылып кетті. Осы бағытта барлық күш-жігерді біріктіріп, объектілердің белгіленген мерзімде тапсырылуын қамтамасыз ету қажет. Жалпы, 1 қыркүйекте мектепке 3,9 миллион бала барады. Оның ішінде 360 мыңы 1 сынып оқушысы. Бүгінгі таңда өңірлерде оқулықтармен қамтамасыз ету 90% құрайды. 25 тамызға дейін барлық өңірлер оқушыларды оқулықпен толық қамтамасыз ету тиіс. Әкімдіктер тегін тамақтануды ұйымдастыру үшін қажетті қаржы бөліп, 1 қыркүйектен бастап 1,7 миллион оқушы тегін тамақтанады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 100 мың балаға артты. Оқу ағарту министрлігі мектептердің дайындығы туралы айтты. Бүгінгі таңда республика бойынша 7859 мектеп жұмыс істейді. Оның 6387-сі жақсы жағдайда. Дегенмен аймақтарда күрделі жөндеу жүргізуді қажет ететін әлі де 1290 мектеп бар. Әсіресе Жамбыл, Павлодар, Ақмола және Түркістан облыстарында ең үлкен қажеттілік байқалады. Бұл мәселені 27-ші жылға дейін шешуді жоспарлау қажет. Сонымен қатар, 280 мектепте жайлы оқу жағдайын жақсарту үшін қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары жүргізілуде.
222 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары оқу жылының басына дейін аяқталады. Кестеден артта қалу қаупі Қарағанды, Алматы, Солтүстік Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстарында. Сондай-ақ Алматы қаласында қосымша 15 нысан бойынша анықталып отыр. Су тасқыны салдарынан зардап шеккен білім беру нысандары бойынша қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру аясында соғылып жатқан мектептердің 20-сы мерзімінен бұрын ағымдағы жылдың 20-сыншы тамызына дейін іске қосылады деп күтілуде. Жалпы 24-ші жылы 536 мың жаңа оқушы орнын арналған 302 мектепті пайдалануға беру жоспарланып отыр. Бұл шаралар биылғы оқу жылында 92 үш ауысымды және оқушы орны тапшылығы бар 249 мектептердің проблемаларын шешуге бағытталып отыр. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК, 42 телеарнасы. Атырауда балабақша кезегіне тұрудың бірыңғай базасына тұрғындар түбегейлі наразы. Бұндай наразылық бір ғана Атырауда емес, қазір еліміздің түкпірінде естіліп жатыр. Ата-аналардың айтуларынша, жауапты орындар балабақшаға балаларын орналастыруда ата-аналарды сыбайластықтан сақтап, жемқорлыққа жол атпаймыз деп қабылдаған жаңа қанатқақты жобаның жүйесі толық жетілдірілмеген. Айналғанда, ақпараттық базадағы ақаулардың кесірінен ата-аналар кезекке тұруда қиындыққа тап болып отыр. Білуімізше, биыл балабақшаға қабылдаудың жаңа жүйесі қабылданған. Жылда жаңалық ашатын IT мамандары жаңа жобаның мүлдем жемқорлықтан ада екенін айтқан. Алайда, қалай балабақшаға ата-аналар балаларын беру қиындады, солай қоғамда ақшасына балабақшадан кезек алып беретін жолдан келіккен делдалдар көбейді. Қараша халық бұлай тұрсын, қиын бірыңғай базаға жеке балабақша иелері де қарсы екен. Себебі жаңа жүйенің кесірінен олар да бөбекжайға бүлдіршіндерді қабылдай алмай отыр. Сонымен елді ебіл-себіл қалып, әбден әуре сарсаңға салған мәселені атыраулық әріптестеріміз әңгімелеп берсін. Ата-аналар мен жекеменшік балабақша басшылары кезекке қоюдың бірыңғай базасына қарсы. Олар осындай наразылықпен облыстық әкімдіктің алдына жиналды. Айтуларынша, пилоттық жоба шикі, ақпараттық база әлі қалыптаспаған. Жүйенің жетілдірер тұсы көп. Жалпы бұл жоба мектепке дейінгі ұйымдарға орындарды бөлу кезінде сыбайлас жемқорлықты болдырмау мақсатында әзірленген. Бірақ соған қарамастан делдалдардың заңсыз қызметіне жүгінетіндер көбейген. Олардың қызмет құны шамамен 50 мың мен 100 мың теңге аралығында. Бұл ретте 6 баланың анасы Рыспеке Нұғыманова жобадағы шикіліктің кесірінен кезектен шығып қалғанын айтады. Омен біз дейтін документтерін бәрін дайындап, Индигоға салғаннан кейін бүкіл документ өтті, садикке қабылдады. Сосын барып қол қоюға келгенде уже сіз уже ана многодетный санатына жатпайсыз деген не келді? Ответ келді. Иә, алынып тастаған. 6 балам бар. 6-шысы кеше июнь айында 13-ге, 18-ге толды. Сондықтан мені көпбалалы ретінде санаттан алып тастаған. Бірақ мен 5 балам бар артымда. Ол санатқа мен қалай жатпаймын? Ал жекеменшік балабақшалар ата-аналар баласын тіркей алмаған соң жұмысын бастай алмай отыр. Бұрынғы бірыңғай кезек енбей тұрғанда біз бірінші үйінен бастап ешқандай жаңағы осындай даудамайсыз өзінің кезегімен балаларды қабылдап отыратынбыз. Осы жол июнь айы біз балалар шығарып тастадық, күттік. Июль айы күттік. 2 ай 60 күнді жоғалттық. Бізде үлкен проблема қазір осы балабақшаға балаларды уақытылы алмағандықтан біз өзімізге балалардың жаңағы қызметкерлерінің жалақысын уақытылы бере алмай отырмыз. Бұл жағдайдан облыстық білім беру басқармасының өкілдері де хабардар. Тиісті министрлікке ұсыныс айттық дейді олар. Бұл проблемалық мәселелер бойынша министрлік хабардар. Қазіргі уақыт, дәл қазіргі уақытта бізде Zoom менен жиналыс өтіп жатыр. Сіздердің сұрақтарыңызды біз тағы да қойып отырмыз осы жерде. Сондықтан мәселелердің барлығы да біртіндеп шешіліп жатыр деп отыр. Бұл пилоттық жоба болғандықтан әрине жаңағыдай қиыншылық тұстар болады. Осыған орай түсіністік танытуларыңызды сұрап отыр. Қазір біртіндеп проблемалар шешіліп жатыр. Ашуға болыққан ата-аналар мен балабақша басшыларын кейін облыс әкімінің орынбасары Жаслан Бейсенбиев қабылдады. Арыз шағымдарын тыңдаған соң ол уақытша шешім жолын ұсынды. Яғни жаңа жүйе реттелгенше атыраулықтар бұрынғы Индиго порталы арқылы жұмыс істей бермек. Жарқынай Қанатова, Ақылбек Кертаев, Каспия Ньюс, арнайы ТДК 42 каналы үшін. Банкрот болып қалу қауіп пе, әлде қорған ба? Жалпы еліміз банкрот болып қалған тұлғаларды банктерден қорғай ма, әлде қор санап
қорлай ба? Естеріңізде болар, былтырдан бастап елімізде президенттің пәрменімен жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заңнамаға енгізілген өзгерістер күшіне енді. Оған дейін отанымызда, тіпті өз ортамызда мен-мен деген дардай жеке мекемелер мен күркіреген компаниялар жұмысшыларына маңдай тер табанақ жалақылар мен қызметкерлеріне қарызын бермей, үстерінен арыз жазғанда өкілетті органдарға өздері банкрот деп жариялап талай табандарын жалдыратқандары анық. Көптеген компаниялар құзіретті органдардың құрығынан осылай құтылып жатырғанда отанымыздағы талай тұрғын банкке берешек болып басындағы жалғыз баспаналарын беріп құтылып айналғанда айдалада қалды. Маңдай терімен титықтап жүріп тапқан жалғыз тұрағын тартып алуға келген сот орындаушыларына осындайдан оқ жаудырған жағдайлар да болған. Қарызын өтей алмаса да жалғыз баспанасын бере салу кімге оңай болсын. О бастан болмағанмен бертін келе болса да осыны ойлаған отандық билік жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң қабылдауды заң шығарушы органдарға қадап тұрып тапсырды. Жаңа заң бірді беріп екіні алуды ниет еткен екінші деңгейлі банктерге жақпағаны да айдан анық. Алайда тұрғындар мүддесі үшін үкімет банктердің қасқабағына қарай ма? Сонымен жаңа заң қазір қалай жұмыс жасап жатыр? Қаламызда қарызын бере алмай банктердің алдында банкрот болған тұлғалар бар ма? Жалпы жеке тұлғалардың банкроттығына қатысты экономистер мен сарапшылардың пікірі қандай? Тілшіміз Ажар Хамитованың сюжетінен тыңдайық. Өткен жылдан бастап несиесін өтей алмай жүрген жандардың қарызын кешіру үшін жеке тұлғаның банкроттығы қабылданды. Былтыр мемлекеттік кірістер департаментіне 3000-нан астам өтініш келіп түскен, биыл 1 шілдеге дейін 316 батыс қазақстандық өзін банкрот деп жариялап 418 миллион теңгеден астам берешек қарызы кешірілген. 12 айдың көлемінде борышын төлемеген жандар онлайн түрде өтініш қалдыра алады. Алайда жеке тұлғаны банкрот деп жариялау үшін түрлі кедергіге тап болатын. Қарызын өндіре алмай жүрген кредиторлар 5-10 теңге төлеп арыз жазған адам көмек қағылатын еді. Мұндай жағдайлар ескеріліп, жаңа өзгерістерге сәйкес төлем сомасы бір айлық есептік көрсеткіштен аспаса саналмайтын болды. 24 жылдың 19 маусымында Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойылды. Бұл енгізілген түзетулер 2024 жылдың 25 тамызынан бастап күшіне енеді. Экономистер банкпен түрлі микроқаржы ұйымдарға қаржы жандардың банкроттыққа иек артпаған дұрыс деген пікірде. Бүгінгі күні қарыздың қамытынан құтыла алмай жүргендер ертең ақ табысты болуына мүмкіндік көп. Сол кезде мемлекеттік бағдарламаларға қатысып, кәсіпкер ретінде кредит ала алмайды. Қаржыны алушы ойланады, егер де мен болашақта төлей алмасам, соңы немен аяқталатын біледі. Ал қаржын беріп жатырған субъект ол тоже ойланады, себебі ол төлем қабілеті төмен болған жағдайда оның қаржысы қайтарылмаса белгілі бір деңгейде оған шығын келеді, және ол ешқашан қайтарылмайды. Бұл банкрот болып жариялағаннан кейін, және тағы бір қаржылық сауаттылық алып келеді деп тұрған себебі қаржыны алған, несие алған субъект ол өзінің төлем қабілетін қалпына келтіру үшін сотқа жүгіне алады, және оны белгілі бір деңгейде қалпына келтіру үшін де шараларды өткізе алады. Экономистер қаржылық сауаттылыққа үйреніп, адам өзіне жауапкершілік алып үйренуі керек дейді. Үкімет те тұрғындардың қаржылық сауаттылығын арттыру үшін қарсыз қоғамсында бағдарламаларды қабылдап, университет пен мектеп қабырғасынан бастап білім беруді қолға алды. Сауат ашуға арналған бағдарламалардың нәтижесі келешекте өз жемісін береді. Ажар Хамитова, Марлен Скалиев, Олег Писаренко, Нұрлан Шамгонов, ТДК Ек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысына қарасты Қос ауданында төтенше жағдай жарияланды. Төтенше жағдай деше төбеміз шымырлап денеміз тітіркенетіні де рас. Себебі өткен жылдардағы Қостанай мен Семей өңіріндегі алапат орман өрті мен көктемгі су тасқынынан көңіліміз шайлығып қалғаны шындық. Сондықтан төтенше жағдай десе үрейіміз ұшып денеміз тітіркенеді. Бірақ бұл жолғы батыс өңірінің екі ауданындағы төтенше жағдай от пен су сияқты тілсіз жаудың салдарынан емес, жауын шашынның болмай шөптің шықпай қалуынан. Біле білгенге ол да табиғи апат, жеті ағайынды жұрттың қатарында от пен су сияқты қуаңшылықты аталады. Сонымен облысқа қарасты Қос оңтүстік аудан, Бөкей ордасы мен Жәнібек ауданында жем шөптің шықпай қалуынан жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай жарияланды. Аумақтық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысының баяндауынша, биылғы жылы көктемгі күн райының салқындығымен қоса
киік санының шамадан артуы салдарынан аталған аудандарда қажетті көлемде мал азығын дайындауда қиындықтар туындаған. Қысқа қамдан алмай отырған қос ауданның шаруаларының шарасыз қалын көрген өңір басшысы көршілес аудандарға жәнібектіктер мен ордалықтарға жемшөптен көбірек көмек көрсетуді тапсырды. Ал аудандағы агроқұрылымдарды субсидиялау жұмыстары осы тамыз айынан басталады. Төтенше жағдайда қалған аудандарға тағы қандай шаралар қабылданады? Ол туралы арна тілшісі Айнұр Төлеуғалиқызы тарқатып айтсын. Оның сөзіне қарағанда, бұл аудандарда шөптің өнімділігі әдеттегіден төмен болып, орташа өнімділік гектарына 1.9 және 1.8 центнерден аспай отыр. Басқарма басшысының айтуынша, есептемелер бойынша 4 ауданнан 110 мың бас сиырын, 255-те 9 мың бас қой және 44-те 2 мың бас жылқы аналығын қамту жоспарланып отыр. Қажетті қаражаттың көлемі 3 миллиардтан асады. Тиісті сома облыстық бюджеттік комиссияда мақұлданған. Агроқұрылымдарды субсидиялауды тамыз айынан қалдырмай бастау көзделуде. Бөке ордасы мен Жәнібек пішенді өзге жерлерден алып, ал Қазталы пен Жаңқала ауданда өз ішінен тасымалданбақшы. Былтырғы жылдан қалған 148 мың тонна шөп қолда бар. Биылғы жыл мал азығы дайындауға келетін болсақ, 1 тамыздағы жағдай бойынша 2,1 миллион гектар шабындық шабылып, облыс бойынша орташа 3,16 центнер гектар өнімділікпен 763 мың тонна мал азығы әзірленді. Былтырдан қалған көлемді қосып есептегенде, бұл жалпы қажеттіліктің 45% құрайды. Оңтүстік аудандарды мал азығымен қамтамасыз ету үшін әрбір ауданға 10 мың рулоннан шөп қорын дайындау тапсырмасы берілді. Және аймақ басшысы бұл мәселені шешуге өзге аудан әкімдерде үлес қосу қажеттігін айтты. Көптеген шаруашылықтар өкінішке орай малдары жоқ, жайылымдық жерлерді бәрін алып алған, шөпті деген 50%-ға жаңа біреуге жалға беріп, тек сатып отыр. Мен айттым ғой, жер басқармасы аудан әкімдерімен бірлесіп, мал жоқ тек ана шөпті сатып отырған шаруашылықтардың жерлерін қайтару жөнінде шара қабылдаңыздар. Сондай ақ облыстағы орман шаруашылығы мекемелеріне аталған аудандардың жеке қосалқы шаруашылықтарын мал азығымен қамтамасыз ету үшін 1000 рулоннан пішен даярлау тапсырылды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Маңғыстау облысында коммуналдық мәселелер әлі де күрделі. Ақтауда анау көне атауымен атағанда кетіктіктер көресінде коммуналдықтардан көрдік дейді. Жаз жетсе, ауыз суға зар болатын ақтаулықтар бізге бұл аз болғанда енді электр энергиясы мен көгілдір отынның құнында екесе көтеріп жібергендеріне жандары күйінеді. Маңғыстаулықтар монополистердің мұндай өзім білемдікпен өңір тұрғындарымен ақылдаспай-ақ бағаны беталды өсіргендеріне өкілетті органдардан бір жауап күтеді. Осы аптада облысқа жұмыс сапарымен келген энергетика вице-министрі Ерлан Ақкен Женовке ақтаулықтар ауыз су, жарық және көгілдір отынның мәселесін көтеріп, өкілетті органның өкілінен өңірдегі осы өте өзекті мәселені кезек күттірмей тездірек шешіп беруін талап етті. Сондай-ақ арадағы тарифті негізсіз көтеріп отырған делдал мекемелерді де діңкелетіп жабуды сұрады. Ұсынған қызметтері сын көтермегенмен құнды көтеруге келгенде арандары ашылып, қанағатты білмейтін коммуналдықтарға айдер әже, қойдер қожа табылмай отырғанына қынжылған халықтың талабына вице-министрдің жауабы қандай? Вице-министр маңғыстаулықтарды біраздан бері базалаған осыны мәселелерді түбегейлі шешіп бере ала ма? Толығырақ өңірдегі меншікті тілшіміз Жасұлан Мұқан мәлімдесін. Маңғыстауда ауыз су, электр жарығы және газ мәселесі күннен күнге күрделеніп бара жатқаны жасырын емес. Төңірегінде әлі де шешілмей жатқан проблемалар бар. Облыс халқы мен энергетика вице-министрі Ерлан Ақкенженов кездесуге келеді дегенде естіген жұрт арыз талаптарын пысықтап келіпті. Олар аймақты электр энергиясымен, ауыз су және жылумен қамтитын маяк кәсіпорнын толықтай жөндеуді мемлекет өз мойнына алу қажет екенін айтты. Сондай-ақ жыл басынан бері газ бағасының 3 рет көтерілуін негізсіз деп есептейтін халық Маңғыстаудағы осы 3 мәселені тез шешуді талап етіп отыр. Әр аудан мен қаладан келген белсенділер вице-министрге электр энергиясы мен газ беретін алыпсатар мекемелерді нарықтан алып тастауды ұсынды. Ешқандай аймақта мынандай көтерілім жоқ. Тек Маңғыстауда газды көтерді, Маңғыстау жарықтықты ортада кілең посредник. Қашан алып тастайды сол посредниктер? Міне, себе ұстаймыз, содан қайта себе ұстаймыз, құн шығады. Энергия комбинаттың былығын бүге шүгесіне дейін зерттеген тұрғындар тіпті мәселені шешу жолдарында тайға таңба басқандай айтып берді. Жылда
тариф көтеріліп, алдыңғы жылы екілікті тариф көтерілді. Сол тарифтің үстіне қосылған бағасы, газдың бағасы жек қойы түсінің. Сол үшін бұл модернизацияға да, жаңартуға да ақшамыз жоқ. Біздің Маңғыстауға осы газдың төмендесе бағасы, маектің несі проблемасы кішкене шешіледі. Ал энергокомбинаттың газды сатып алатын мекемесі ол Қазтрансгаз аймақ. Кәсіпорын жылына 20 миллиард текше метр көгілдір отын тұтынады. Яғни 55 миллиард теңге тек көгілдір отынға жұмсалады. Маек мекемесі мына уполномоченный орган деп уәкілетті орган бекіткен тарифқа сәйкес сатып аламыз. Ол уәкілетті орган бекітетін бірден бір мекеме, осы жерде отыр міне, энергетика министрлігі. Олар шекті бағаны бекітеді, одан кейінгі тасымалдау бар, жеткізу бар, жабдықтау бар, оны бекітетін ұлттық экономика министрлігіне қарасты комитет по регулировке монополий солар бекітеді. Яғни энергоресурстарды өндеуге кететін шығындардың тарифін белгілейтін ол энергетика министрлігі. Ал маек өндіретін жарық, жылу, электростанциясы халыққа жеткенше ортадан пайда көздейтін 3-4 мекеме бар. Соның кесірінен халық бұл ресурстарды қымбат қалуға мәжбүр. Кездесуге келген тұрғындар тариф мәселесі реттелмесе, кәсіпорындағы мәселе шешімін таппайды деді. Сіздерден сұрап отырғаны, маекқа үкімет 100% мойнын ремонтын алсында жасасын. Яғни қыста жылуға, жазда ауыз су мен тоқ көзіне жармайтын Маңғыстаудың халқы осы үш сауалға қатысты барлық дәлел мен дәйекті министрдің алдына әкеліп берді. Заңсыздық пен жемқорлықтың құрбанына айналған бұл салаларға бақылау болмаса, облыс жұртшылығы сол шырылдаған күйі отыра бермек. Сондықтан министр елден жинаған ақпаратты үкімет үйіне жеткізуге уәде берді. Бір турбинаның ремонт істеді, тағы да қаражат бөлінеді. Қазір Маңғыстау облысында маек қазір солардың құзырында бар. Ал біз үкімет ретінде барлық керекті қаражатты бөлуге тұрсамыз. Өткен бірінші шілдеде заң қабылданды, жаңа правила құрамыз. Сол үшін бүкіл жұмыстарды министрлік құзыретіне алып, бақылауға аламыз. Вице-министр кездесуден соң әр ауыл мен аудан қаланың коммуналдық мәселесін жинап келген тұрғындарды жеке-жеке қабылдады. Жасұлан Мұқағали, Нұрдәулет, ТДК42, Маңғыстау облысы. Құрметті телекөрермен, бағдарламамыздың келесі бөлігінде өздеріңіз асыға күтетін елдің экономикалық жаңалықтарынан құлақтар ететін қаржылық шолу Айдар. Айдар шолушысы Айнұр Төлеуғалиқызы. Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу Айдары. Алдағы бірнеше минутта мен өздеріңізді экономика саласындағы ақпараттармен таныстыратын боламын. Ендеше экраннан алыс кетпеңіздер. Қазақстанда 420 мың тонна күнбағыс дақылы бар. Ұлттық статбюро Қазақстандағы қолда бар күнбағыс дақыл туралы ақпаратты жариялады. 2024 жылғы 2-тоқсандағы деректерге сүйенсек, елімізде азық-түлік бағытындағы күнбағыстың 419.9 мың тонна көлемі бар. Шаруашылық жүргізуші 404 субъектіде. Жалпы көлемнің 165-те 7 мың тоннасы 24 май зауытында тіркелген. Бұл ретте көрсетілген көлемнің 98-де 2% тек 11 май зауытына тиесілі болып отыр. 131-де 4 мың тонна күнда өсімдік шаруашылығы өнімдері өндірушілерінің респондентіне жатады. 55-те 9 мың тонна жинау және сақтау қызметінде аталған субъектілерде 28 респондент. Осылайша бірнеше объектіде әлде күнбағыс жинау жұмыстары жалғасып жатыр. Қазақстан Өзбекстанға 20-30 тонна шай жеткізіп отырмақ. Бұл бір айлық көрсеткіш. Бұл туралы Астанада өтіп жатқан бизнес-форумда белгілі болды. Астанада өткен Қазақ-Өзбек бизнес-форумына 43,5 миллион доллардың құжатына қол қойылды. Іс-шараға қос тараптан 400-ден астам адам қатысты. Форум аясында қазақстандық және өзбекстандық кәсіпкерлер V2V форматында екі жақты кездесулер өткізіп, агроөнеркәсіптік кешен, сауда, жеңіл және тамақ өнеркәсібі, құрылыс және тағы да басқа салалардағы ынтымақтастықты мәселелерді талқылады. Бизнес форумы барысында лифт индустриясы саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға да қол қойылды. Қазақстанның лифтер ұлттық қауымдастығының президенті Ержан Игібаев өзбек әріптестерімен бірлескен кәсіпорын ашуға келістік дейді. Өзбекстандық кәсіпкер технопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Сарвар Ахвадов лифт шығару саласында тәжірибе алмасуға дайын екенін де айтты.
сондая көршелді шамен қамту көзделіп отыр. Қазақстандық Унтия шай фабрикасы, Өзбекстанның ең ірі сауда желісі, Корзинка компаниясымен ай сайын 20-30 тонны шай жеткізу туралы меморандумға қол қойды. Бүгінде компания Ресей, Қытай және Қырғызстанмен қоса алғанда сыртқы нарықта өз кәсібін жүргізіп отыр. 2023 жылдың қорытындысы бойынша екі ел арасындағы тауар айналымы 4,4 миллиард ақш долларына жетті. Қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу айдары айдарымызды одан ары қарай ауыл шаруашылығы саласындағы тағы да бірқатар ақпараттармен таныстыратын боламын. Биыл 8,5 мың тонна балық өнімі экспортталды. Бұл 2024 жылдың 6 айындағы көрсеткіш. Елімізде балық өңдеумен айналысатын 72 кәсіпорынның 18-і өнімін Европалық одаққа экспорттайды. Жыл басынан бері 8,5 мың тонна өнім жөнелтілген. Ал былтырғы көрсеткіш 25 мың тоннадан асқан. Сала министрі Айдарбек Сапаровтың айтуынша, мемлекеттік тапсырыс шеңберінде балықтың бағалы түрлерінің 54,8 миллион дана шабақтарын өсіру және табиғи су айдындарына шығару көзделіп отыр. Ал жеке шаруашылықтар резервтік су айдындарына 4 миллионға жуық тұқы шығарды. Министр, 2030 жылға дейінгі бағдарлама қабылданғанына қарамастан сала серпінді дамып келе жатқан жоқ. Нысаналы индикаторларға қол жеткізу үшін жұмысты күшейтуге тура келіп тұр деген ақпаратты жариялады. Қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу айдары айдарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Алдағы бірнеше ай ішінде пойыз билеттері қымбаттайтын болды. Оған негізгі себеп қандай? Қазақстанда пойыз билеттерінің бағасы өзгерді. Елімізде 140 жолаушылар пойыз бар. Тарифтердің көтерілуі соның 68-сіне әсер етеді деп хабарлайды Қазақстан Республикасының көлік министрлігі. Ведомствоның мәліметінше тарифтерді көтеру, автокөлік паркын жаңарту, көрсетілетін қызметті жақсарту және қызметкерлердің жалақысын көтеру үшін қажет. Сондай-ақ министрлік соңғы 10 жылда әлеуметтік маңызы бар бағыттар бойынша жолаушыларды тасымалдау бағытында атқарылған жұмыстарға да тоқталып өтті. Инфляция деңгейінде индекстеуді қоспағанда жолаушылардың вагондарының паркі 2,667 бірлікті құрайды. Оның тозуы 44%-ға жетті. Вагондар паркын жаңартуды жеке тасымалдаушылар да ұлттық тасымалдаушылар да жүзеге асырады. Мәселен, 2023 жылы 118 вагон, 2024 жылы 140 вагон сатып алынды. 2025 жылдан бастап жыл сайын 200-ден астам вагон сатып алу жоспарлануда. Ал 2030 жылға қарай сатып алу 1200 бірлікті құрайды деп жазды министрліктен. Былтыр Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы сауда айналымы 26%-ке өсті, ал биылғы 5 ай ішінде 614 миллион доллардан асты. Оның ішінде қазақстандық экспорт көлемі 7%-ке артты. Қазіргі таңда елдер арасындағы одақтастық қатынастарды тереңдету және кеңейту туралы келісім шарттар одан әрі жалғасуда. Мәселен, бірлескен жұмыстарға тоқталсақ, бұл құжатта сауда экономикалық, көлік логистикалық, су энергетикалық және ауыл шаруашылығы саласындағы әріптестікті күшейту көзделген. Биыл жыл басынан бері Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы тауар айналымы 575 миллион долларды құрады. Қазақстандық тауар экспорты 20%-ке артты. Су мен энергетика бағыты қос ел арасындағы екі жақты өзара қарым-қатынастың стратегиялық бағыттарының бірі болып саналады. Осы тұста айта кетерлігі, Тәжікстанда Роғон су электр стансын салу жобасы бүкіл Орталық Азия өңірі үшін тиімді болары сөзсіз. Міне, қымбатты телекөрермендер, осы аптадағы қаржылық шолу айдарына келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі жексенбіге дейін қоштасамын. Эфирде амандықпен жүздескенше, теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болғай. Тағы бір осы тұста айта кететін жаңалық, осы аптада доллар арзандап, теңгеміз нығая бастады. Маңғыстаулықтарды мазалаған осынау мәселе бүгінде батыс қазақстандықтардың да басында бар. Мәселен, батыс Қазақстан облысына қарасты Бәйтерек ауданының Мичурин ауылдық округіндегі Асан 2 шағын ауданының тұрғындары біраздан бері жарыққа зар болып отыр. Су мен жол жайынан бөлек ауданның бірнеше атауы бар. Тұрғындар кімнен көмек сұрарын білмейді ал. Шамамен мұнда 200-ге жуық үй бар. Бәйтерек ауданына қарасты бұл шағын аудан тұрғындарының айтуынша елді мекен Асан 2 деп аталады. Атауын нақты білмейтін халық тұрғылықты жерлеріндегі жолмен жарық мәселесі шешімін тапса дейді.
Асан, екі шағын ауданының тұрғындарының шағымына арна тілшісі Айнұр Төлеуғалиқызы құлақ түрген. Толығырақ тарқатып айтсын. Шамамен мұнда 200-ге жуық үй бар. Бәйтерек ауданына қарасты бұл шағын аудан тұрғындарының айтуынша елді мекен Асан 2 деп аталады. Ал енді бір тұрғындар шағын аудан дейді. Атауын нақты білмейтін халық тұрғылықты жеріндегі жол мен жарық мәселесі шешімін тапса дейді. Мұнда қыс пен күзде және көктемнің қолайсыз ауа райында қалаға қатынау қаншалықты қиямет екенін айтып жеткізе алмады. Тіпті жедел жәрдемнің өзі көшеге кіре алмай кері бұрылатын көрінеді. Ешқандай жол да жоқ, не де жоқ. Осы жерде аларда айтты, жол болады деді. Одан мектеп салынады, садик болады деді. Оның пока ешқандай жоқ. Енді деген алдында кематқа барған екен, чечене петелет ешқандай не болмайды депті. Халық өздерінің тұрғылықты жерлерінің қалай атылатынын білмейді ал. Мұнда мектеп, балабақша, медициналық пунктсында әлеуметтік нысандар салынбаған. Сол себепті елді мекеннің атауын да шешіп алу өзекті проблема. Негізі қараңыз, бізде аты көп. Мысалы, біз кезде Асандывай деп шақырамыз. Олар бізді алатта Асанға қарай апарып тастайды. Яғни бізде түсініксіз то Асандывай дейді, то первый микрорайон дейді, то коттеджный поселок дейді. Өзіміз білмейміз шыны керек. Мысалы, даже қарапайым скорый шақыртатын болсақ, бізге скорый срочный керек қой, то жолға байланысты келе алмайды, то аты қай жақта екен білмейді, жүреді адасып. Ал Мичурин ауылдық округі әкімдігінде мәлім еткендей, мәселен Бәйтерек ауданы әкіміне таныс. Бірнеше рет халықпен кездесу өткізілген. Ал бұл округ Асан ауылына қарайды. Төрағасы жол мен жарықтандыру жоспарын жасап әкімдікке тапсыруы тиіс. Содан кейін мемлекеттік сатып алу конкурсына қатысып, коммуналдық мәселелердің шешімін табуға болады. Мәселен Асанға қарасты бірқатар ауылдық округтерде жол мәселесі біріздендіріліп, көшелер жарықтандырылған. Қазір 10 шақты көшенің жолы салынуда. Мысалы, жол жоқ десеңіз, жолды тапсырмағанда, жолды тапсыру керек. Олар ештеңе тапсырып отқан жоқ. Оны ЖКХ білет, ол деген, я болмаса көше жарығын проектісін жасап, көше жарығын біздің балансымызға, біздерге тапсырса, ауылды округқа біздер көше жарығына ары қарай жаңағы неге салып, мемлекеттік сатып алу порталына салып, көше шамдарын сатып алғанда есепке қосамыз, тендер ойнатып, мердігерге ұсына аламыз, ұтқан мердігерге жақсы. Енді ол кісілер солай ештеңені тапсырмағаннан кейін электрожүйесін горсетке тапсыру керек, или батыс энергия тапсыру керек, сонда бәрін тапсырып балансына бергеннен кейін біздерге олар ұсынат қабылдап алыңыздар деп жергілікті атқарушы органға. Бұл ауылдық округ Уәлиев жеке кәсіпкерлігіне қарайды. Мұнда қоғамдық көлік қатынамайды. Қатты жел болса, жарық пен көгілдір отын өшіп қалады екен. Бір сөзбен айтқанда, қарапайым халыққа жайлы жағдай жасауға төраға жауапты көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпов, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Ертең, яғни 12-ші тамыз халықаралық жастар күні. Дүйім дүние дүркіретіп думандатпағанымен ешқашан елеусіз қалдырмаған ересектерден кейінгі қауым есептелетін жастар күнін жарыса атап өтуден Қазақстанда қайдан тысқары қалсын. Әлем елдері мерекелейтін әдемі мерекені жастар өкілдері жылма жыл асыға күтеді. Жалпы жастар күнінің пайда болу тарихына тоқталсақ тым алыс емес. Мейрамның пайда болғанына биыл бар болғаны 25 жыл толып отыр. 1999 жылы бас ассамблея Лиссабондағы жастар істері жөніндегі министрлердің дүниежүзілік конференциясында 12 тамызда халықаралық жастар күні деп бекіткен. Жалпы жастар күні жастарға не береді? Бізде жастардың ұсыныстары мен мүдделері ескеріле ме? Жастарға жеткілікті жағдай жасалған ба? Бұдан 2 жыл бұрынғы есеп бойынша елімізде 14 пен 34 жас аралығындағы 5,694,000 жас тұрғын тіркелген. Олардың 2,896,000 бөріктілер болса, 2,797,000 көріктілер. Ал салыстырмалы түрде қарасақ, қала жастарының үлес салмағы ауыл жастарынан анағұрлым асып түскен. Ел жастарының 62% қалада қоныстанса, 38% ауылдық жерлерде жүр. Біз бұл сандардың бәрін тектен-текке келтіріп отырғанымыз жоқ. Жастардың 70%-ға жуығының қалада қоныстанғанынан ақ отанымызда осы қауымның қалаға құмар екенін, ал ауылда тұрар жастарға жеткілікті жағдайдың жасалмағанын осыдан ақ аңғаруға болар. Күнінде Дариға деген депутат біз жастарға қызыл-жасылды шараларды шарстатып жалаушы желбіретуден басқа жөнді шаруа жасата алмадық десе, бүгінгі депутат Дайрабай еліміздегі 400 мыңнан астам жастың не оқуы жоқ, не тоқуы жоқ, не жұмысы жоқ,
сенделіп бос жүргенін айтып, жұртты сендерді. Депутат Дайрабаевтың дәлел дәйегі дұрыс та болар, бәлкім. Жастар елдің ертеңі деп жастарға дырдай жел бере сөйлегенімізбен олардың жағдайларын көріп, жоғарыдан көңіл бөліп жүрміз бе? Елдің ертеңі болар жастардың қандай жоспарлары бар? Сонымен осы аптада облыс әкімі Нариман Төреғалиев мереке қарсаңында өңір жастарымен жолығып, жастардың жағдайына қанықты. Аймақта жастарды қолдауға арналған қандай бағдарламалар бар? Жастардың алға қойған бағыттары қандай? Осы сұрақтарға осынау жүздесуде жауап іздей келіп, өңіріміздегі 40 жас отбасына су жаңа пәтердің кілттерін табыстады. Жастар мерекесі қарсаңында жастарды жарылқаған шараға біздің жас тілшіміз тілшілерімізде ортақтасып куә болып келген. Ендеше жастардың қуанышына алдағы сюжеттен бөлсек. Халықаралық жастар күніне орай республика бойынша күн сайын жастардың белсенділігі мен дамуына ықпал ететін жан-жақты іс-шаралар өтуде. Қазіргі уақытта Жайық жастары лагері белсенді жұмыс істейді. Оның аясында облыс жастары арасында қызықты квесттер, спорттық және зияткерлік ойындар ұйымдастырылды. Сондай-ақ табысты азаматтар өз тәжірибелерімен бөлісіп, сәтті қадам туралы әңгімелерін айтып берді. Жастар үшін өңір басшысымен кездесу ұйымдастырылды. Онда Нариман Төреғалиев Жайық жастары өңірлік тұрғын үй бағдарламасы аясында жас отбасыларға 40 пәтердің кілтін салтанатты түрде табыс етті. Облыс әкімі біздің шарамызды ескеріп, еліп жастарымызға арнай өзі келіп, бізге қолдау көрсетіп жатыр. Оған біз облыс жастары атынан дән ризамыз. Ол бізге өте үлкен қарқын береді. Облыс әкімі өзі жастарға қолдау ретінде айтты. Келесі жылдан бастап біз биылғы 40 үйге бөлінген қаражатты екесе мөлшерде өсіріп, жастарға жаңа мүмкіндіктер сыйлаймыз деп бізге қолдау көрсеткен болатын. Бұл үшін біз өте дән ризамыз. Жастар өз жағынан белсенділік танытып, іс-шаралардың жоғары деңгейде өтіп жатқанын атап өтті. Жалынды жастар кездесу өтіп жатыр. Барлық шаралар өз деңгейінде өтті. Кездесуде жастардың өздерінің проблемалары шешілді. Және ресурсты орталығының көп аудандарда жалақсы, және де жастардың өздерінің ойларын емін-еркін айтты, ойларымен бөлісті. Сондай-ақ мереке аясында жастардың әлеуетін, біліктілігін және білімін арттыру мақсатында медиа, көшбасшылық және бүгінгі таңда ең өзекті мамандықтардың бірі мобилография бойынша семинарлар өткізілді. Амина Мақсотова, Марлен Исқалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе өңірінде осы аптада ақтөбеліктердің біраз жылдардан бері сарыла күткен жолдары пайдалануға табысталды. Ең проблемалы жол саналатын Ақтөбе Қандағыш бағытындағы жол қайта жаңғыртудан өтіп аяқталды. Ақтөбе Қандағыш жолының жобасы 2021 жылы басталған. Оның құны 60 миллиард теңгеден асады. Күні кеше мердігерлер Алға қаласының маңында айналма жолды пайдалануға берді. Осылайша Қандағыш қапаратын тас жолдың 4 жолағының екеуінде жол ашылды. Осылайша ақтөбелік автожүргізушілердің ұзақ жылдан бері тосқан жолдары қолданысқа табыстау салтанатына тілші сюжетінен таныс болсақ. Ақтөбе мен Қандағашты жалғайтын жол жарты ғасыр бұрын салынған. Содан бері ол ешқашан жөнделмеген. Жолдың сапасына көлік жүргізушілер үнемі шағымданды. Тәулігіне 7000-нан астам автомобиль жүреді екен. Бұл жоба мемлекет басшысының бақылауында. Өздеріңіз білетіндей, ақпан айында өткен үкімет отырысында жыл соңына дейін сапалы аяқталу үшін жобалардың бірін жариялады. Себебі бұл экономиканың дамуы мен өңір тұрғындары үшін өте маңызды. Бүгін Алға қаласын айналып өтетін жол учаскесі ашылды. Бұл биыл аяқтауды жоспарлап отырған Ақтөбе Атырау Ресей Федерациясының шекарасы республикалық маңыз бар жолды қайта жаңарту жобасының бір бөлігі. Дорога была третьей категории ширной, не более. Бастапқыда бұл жол ені 7-8 метрден аспайтын 3 санат болды. Бүгінгі күні бізде бірінші санаттағы жолдың 70%, яғни 4 жолақты жоспар бойынша биылғы жылдың соңына дейін Атырау-Астрахань, Ақтөбе-Астрахань-мен бірге осы учаскені аяқтап ашамыз. Жоба аясында мердігерлер жалпы ұзындығы 96 шақырым болатын екі жол учаскесін толығымен қалпына келтірді. Құрылысшылар сонымен қатар 18 көпір мен жол өткелдерін қайта жөндеді. Жол қараша айында пайдалануға беріледі. Здесь все работы,
по конструктиву дорожной одежды. Мұнда жолды жобала бойынша барлық жұмыстар, яғни жабынның жоғарғы және төменгі қабаттары толығымен аяқталды. Жол жиектерінің құрылғысы, металл тосқауыл қоршауларын орнату, жол белгілерін белгілеу құрылғысы орнатылған, қауіпсіздік қамтамасыз етілген. Бұл ретте өңірде су тасқыны кезінде бөлінген жолдарды қайта жөндеу жалғасуда. Осы мақсатқа қазынадан 16 миллиард теңге бөлінді. Облыстық маңыз бар және 10-нан астам аудандық маңыз бар. Үш жолды қалпына келтіру жоспарлануда. Биылғы су тасқыны жолдарды шайып тастады. Ойыл және Саралшын көпірін салу маңызды. Сонымен қатар 100-ге жуық су өткізу құрылыстары мен 47 километр автожол бар. Барлық жұмыстар жоспарлы түрде жүргізілуде. Биыл Ақтөбе облысында барлығы 568 шақырым жол жөнделеді. Бұл мақсатқа бюджеттен 66 миллиард теңге бөлінген. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК Ақыргек телеарнасы Ақтөбе облысынан. Тақтайдай тас жол демекші, тура осы Ақтөбе облысында осы аптада жантүршігерлік жол апаты болды. 8 бірдей жанның ғұмыры қара жолдың үстінде үзілді. Бейресми мәлімет бойынша олардың ішінде оқушылар да болған. Ата-аналарының айтуынша оқушылар өзге өңірге жарысқа кетіп бара жатқан. Жантүршігерлік жол апаты туралы толығырақ қауіп-қатер айдарында Айдар шолушысы Айдос Мәлікұлы толығырақ тарқатып айтады. Ал құрметті телекөрермендер, мен өздеріңізбен келер жексенбіге дейін қоштасамын. Келер жексенбіде амандықпен жүздескенше аман болыңыздар, әртүрлі апаттар мен алаяқтардан абай болыңыздар. Армысыздар, бұл қауіп қатер айдары Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданы мемлекеттік мекемесінің заңгері алаяқтық жасаған үшін сотталды. Тергеу мәліметтері бойынша күдікті үлкен мөлшердегі мемлекеттің мүліктің қаржысына қол салған. Ол әріптестерінің сенімін пайдаланып сыйақылар, іс сапарлары және үстемақыларына қатысты жалған мәліметтер берген. Қастық ойын жүзеге асырып, банктегі шотына 10 миллион теңге аударған. Теректі аудандық соты әйелді кінәлі деп тауып, оған 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Сондай-ақ, оған мемлекеттік қызметте жұмыс жасауға өмір бойына тыйым салынды. Тағы бір алаяқ халықты 100 миллион теңгеге алдаған. Облыстың полицейлері халықты алдап жүрген күдіктіні қолға түсірді. Орал қалалық полиция басқармасының қызметкерлері облыс орталығының 42 жастағы тұрғынын анықтап ұстаған. Ол өзінің құрылыс саласының маманы, пәтерлердің иесі немесе делдал ретінде таныстырып, пәтерлерді сатып, рәсімдеумен айналыса отырып, облыс тұрғындарының қаражатын иемденген. Алаяқтық фактісі негізінде 7 эпизод бойынша қылмыстық іс қозғалған. Осы орайда тәртіп сақшылары тұрғындардан қырағы болуды және бейтаныс адамдарға сенбеуді сұрайды. Мәселен, Жаңақала ауданының тұрғыны 22-ші жылы оған 30 миллион теңге қаражатын аударса, Орал қаласының тұрғыны 2020 жылы үйді ресімдеу үшін 27 миллион жарым теңге ақшасын берген. Облыс тұрғындарына келтірілген залал сомасы 100 миллион теңгеден асады. Алаяқтық фактісі негізінде 7 эпизод бойынша қылмыстық іс қозғалды. Батыс Қазақстан облысының полиция департаменті тұрғындарға қырағы болуды және бейтаныс тексерілмеген адамдарға сенбеуді сұрайды. Танымайтын және тексерілмеген адамдарға үлкен соманы бермейіңіз. Сондай-ақ телефон алаяқтарымен сөйлескен кезде қырағылық танытып, мұқият болуларыңызды сұрайды. Оралдық тұрғын полиция көлігін соқты. Оқиға 2 тамыз күні түскі уақытта тіркелген. Шкода маркалы автокөлік жүргізушісі Дәулеткерей көшесімен Бяц бағытта келе жатып, Лермонтов көшесімен қиылыста қарсы бағыттағы көлікке жол бермей, тоқта белгісін ескермеген. Қозғалысын жалғастырған автомобиль Лермонтов көшесінің бойымен солтүстік бағытта келе жатқан патрульдік полиция батальоны қызмет инспекторының басқаруындағы Kia патрульдік автокөлігімен соқтығысады. Айыптыға заң аясында жаза қолданылды. Апат салдарынан көлік иелері материалдық шығынға ұшырады. Түркістан облысының полициясы автокөліктен 47 дана мефедрон тапты. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері мен Ордабасы ауданының полициясы қылмыстың жолын кесті. Полицияның жедел іс-әрекеттерінің арқасында Шымкент-Самара тасжолында күдікті Hyundai Tucson автокөлігі тоқтатылған. Тінту кезінде жедел қызметкерлер жүргізуші орындығының оң жағындағы қалташадан полиэтилен пакетін тапты. Пакетті тексеру барысында 47 дана мефедрон табылып тәркіленді. Қазіргі уақытта қылмыстық іс бойынша тергеу жүргізілуде. Күдікті қамауға алынды, оқиғаның мән-жайы анықталуда. Жыл басынан бері облысымызда мопед жүргізушілерінің қатысуымен 87 жол көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 4 адам қаза тауып, 74 адам жарақат алған.
Оның ішінде мопед жүргізушілердің кінәсінен 35 жол көлік оқиғасы орын алып, 3 адам қаза тауып, 34 адам жарақат алған. Кәмелетке толмағандардың қатысуымен болған оқиғаларға мопедтерді басқарушылар 18 апатты жасаса, салдарынан 1 адам қаза тауып, 21 жараланды. Бүгінгі таңда 200-ден астам мопед жүргізушісі әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Соның ішінде 19 ата-ана немесе басқа да заңда өкілдер әкімшілік жауапкершілік арқалаған. Мопед жүргізушілерінің қатысуымен жол көлік оқиғасының алдын алу мақсатында патрульдік полицияның жеке құрамы Қазақстан Республикасының жол қозғалысы ережелерінің талаптарын түсіндіру, көлік құралының көрсетілген санатындағы жүргізушілердің жол жүру ережелерін бұзушылықтарын анықтау бойынша тұрақты негізінде рейдтік іс-шаралар жүргізеді. Ақтөбе облысында бір отбасыдан үш бірдей адам суға батып кеткен қайғылы оқиға Ырғыз өзенінде орын алды. Төтенше жағдайлар департаменті 39 жастағы ер адам балалар мен туысының баласын құтқарамын деп суға батып кеткен деп хабарлады. Қайтыс болған 8, 11 және 13 жастағы кәмелетке толмағандар. Олар жағажайға ата-аналарымен бірге келген. Мәйіттерді іздеуге құтқарушылар, полицейлер және жергілікті тұрғындар жұмылдырылды. Марқұмдардың денелері жағадан 20 метр тереңдіктен табылды. Құтқарушылар мен тұрғындар қонақтардан судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауды сұрайды. Шомылу маусымы басталғаннан бері аймақта 11 адам суға батып кетсе, оның жартысы балалар. Суға түсуге барған кезде судың жағаның ар жағында үйректердің жүзіп жүргенін көреді балдар. Жаңа үш бала үйректердің жүзіп жүргенін көреді, солмен жаңа ойнап, сол үйректерге жүгіріп кетеді. Судың бойынан сразу жүгіріп кетеді. Сол кезде жаға суға бата бастайды жаңа үш бала. Оны көрген жаңа 1985 жылы туған жаңа Атырау облысының азаматы өзінің балдары жаңа туысы батып жатқанын көріп құтқаруға жүгіреді. Өкінішке орай соны құтқарамын деп өзі де жаңағыдай суға кетіп қалды. Оралыда 47 жастағы жұмысшы су тасқыны салдарынан қираған көпірді жөндеу кезінде суға батып кетті. 6 тамызда шаған өзеніндегі жаяу жүргіншілер көпірін жөндеу, қалпына келтіру жұмыстары кезінде жауапкершілігі шектеулі серіктестердің бірінің қызметкері абайсызда көпірден құлап суға батып кеткен. 47 жастағы ер адамды құтқару мүмкін болмады. Мәйіт судан шығарылған, еске сала кетейік. Көктемде бұл көпірде мұз кептеліп, салдарынан қирап қалған еді. Ауыл тұрғындары жергілікті билікке көпірді жасап беруді өтініп бірнеше рет шағымданған. Өйткені қалада жұмыс істейтін тұрғындарға қатынас айтарлықтай қиындап кеткен дейді. Марқұмның мәйіті судан шығарылды. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Маңғыстау облысында заңсыз жұмыс жасаған 5 діни пансионат жабылды. Олар балаларға лицензиясыз білім берген. Мұнайлы ауданында, Жаңаөзен қаласында, Қарақия және Түпқараған аудандарында жұмыс істеген. Барлық пансионат бойынша тәрбиеленушілердің діни әдебиеттерді пайдаланғаны және басқа да заң бұзушылық фактілері анықталған. Бұдан бөлек, қайырымдылық мекемелердің білім беру қызметінен айналысуға лицензиялары болмай шыққан. Осылайша балалардың білім, тәрбие және уақытылы медициналық көмек алу құқықтары мен бостандықтары бұзылған. Санитарлық, өрт қауіпсіздігі, еңбек заңнамасы талаптарының бұзылғаны анықталды. Нәтижесінде прокурорлық қадағалау актісі негізінде 11 әкімшілік хаттама жасақталып, олар бойынша 1 миллион 300 мың теңге айыппұл салынды. Тексеріс барысында 50-ге жуық бала тәрбиеленгені анықталды. Сондай-ақ олардың ата-аналарына әкімшілік құқық бұзушылық кодексінен 127-ші бабы бойынша жауаптылыққа тартылды ата-аналар. Ақтөбе облысында 8 адам, оның ішінде 5 оқушы жантүршігерлік жол апатынан қаза тапты. Хромтау ауданындағы Самара-Шымкент тас жолында жүк көлігі мен жеңіл автокөліктің қатысуымен апат болды. Екі көліктің соқтығысқан орнынан жаға ұстатар кадрлар әлеуметтік желілерде пайда болды. Полиция сотқа дейінгі тергеуді бастады. Жол көлік оқиғасының себептері қазір анықталуда. Алдын ала мәліметтер бойынша қайтыс болған балалар 6-7 сынып оқушылары, ата-аналарымен бірге Маңғыстау облысына футболдан жарысқа бара жатырған. Бұл ретте спорттық іс-шараны өткізу туралы мемлекеттік органдарға хабарланбаған. Айтар болсам, бұл облыс жолдарындағы балалардың опат болуының бірінші жағдайы емес. Өткен жылы Ырғыз ауылының маңындағы апат аудан орталығына пәндік олимпиадаға барған 2 оқушы мен олардың мұғалімдердің өмірін қиды. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келіп тіркелген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар.